Армысыздар, көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін Ақсу ауданының әкімі Есім Сейілханұлы Базархановпен әңгімелесеміз. Есім мырза, қалыңыз қалай? Даусым жақсы естіліп тұр ма сізге? Жақсы естіліп тұр. Рахмет, саламатсыздар ма? Жақсы, ендеше сұхбатымызды бірден мына сұрақтан бастайыншы. Ковидпен күресу үшін сіздің ауданға қанша қаржы бөлінді? Енді жыл басынан біздің атқарушы орган шұғыл шағымдарға арналған резервтен біз 49 миллион тез арада бөліндік. Сол 49 миллион қаржыны біз бетперделер алдық, медициналық қолғаптар алдық, сонан кейін қорғаныс костюмдер алынды қаржыларға. Сонымен қатар бүкіл осы костюмдерді өзіміздің орталық ауруханаға бәрін өткізіп тапсырылды. Сонымен бастаушы өзі органдарымызда, атқарушы органдарда жаңағы дезинфекциялық жабдықтар мен бәрімен қамтамасыз етті. Жылдың соңына дейін бұл қаржыны игере аласыздар ма? Жылдың соңына дейін бұл қаржы игеріліп кетті толығымен. Сонымен қатар біз 12 миллионға 64 дәрігерімізді 4 ай болып тамақтандырдық. Бөлек оқысылерді ұстап, интернатқа жатқызып, 3 сүткісіне үшірет тамақтандырылды. Қазіргі уақытта дайын отырмыз. Бізден облыстан 30 миллион тенге қаржы бөліні отыр. Қаржы, егер осындай жағдай қиындап бара жатса, сол қаржымыз дайын. Жақсы. Алғашқы жаз кезіндегі, яғни бірінші толқын бар, қазірде басталып жатыр. Аудан халқының жалпы қанша пайызы осы ауруға шалдықты? Бізде енді осы аурумен 186 адам ауырды. Ауданымыздың 0,4% құрайды. Клиникалық белгілерімен 44 адам. И клиникалық белгілері жоқ, 5 симптомын дейін 142 адам шалдықты ауруға. Ақсу ауданының тұрғындары, енді мына екінші толқын басталып кетсе, жаздағыдай жағдай орын алып жатса, дәріханалар дәрімен қамтамасыз етілді ме? Қалай жұмыс жүргізіп жатырсыздар? Жаздағындай жағдай орын алып жүрмей ма? Дәрі іздеп сабылу деген сияқты? Жоқ, бізде біріншіден өзіміздің ауруханамызда толық дәрімен қамтылып жатыр. Сонымен қатар аудан бойынша 4 аптекамыз бар. 4 аптекада жұмысын жасап жатыр толығымен. Дәрілермен қамтылды. Тағы да маңызы бар, бізде Сарқанд қаласы 30 шақырым. Сол жерге де егер өзімізден дәрі табылмай жатса да, мына Сарқанд қаласына жақын маңда барамыз. Бетперде бағасы тұрақталды ма? Қазір енді қаулыға сай 60 теңгеден сатылу керек қой. Иә, оның бәрі сол бағаны тұрақтандырылып отыр. 60 теңгеден сатылып отыр. Бәрін қадағалап отырсыздар, иә? Иә, иә, мониторинг жүргізіп жатырмыз. Жақсы, екінші толқын басталып кеткен жағдайда жаңағы өкпені жасанды желдету аппараттары жеткілікті ме? Қанша аппарат бар сіздің ауданда? Бізде қазіргі уақытта 4 аппаратымыз бар, және 26 концентраттарымыз бар. Бұны біз 26-сын, мысалы, спонсорлар арқылы осылай жаздың кезінде, қиындау кезінде спонсорлар көмектесіп, ауданның жұрты көмектесіп, 26 концентраттарымыз бар. Жақсы. Мына енді дәрігерлерді жаңағы дәрігерлердің жағдайы қалай жалпы, оларды марапаттау жалпы жағдайларына қарайласу, сөйлесу жұмыстары жүргізіліп жатыр ма? Иә, дәрігерлерге біз енді көмек көрсеттік. Біріншіден жаңағыдай айтқандай 64 дәрігерімізді біз бөліп ұстадық. Оларды тамақтандырдық, шу уақыт ыстық тамақпен. Сонымен қатар спонсорлар арқылы біраздері көмек көрді. 16 ауруға шалдыққан 2 миллион теңгеден әлеуметтік төлем алды. Соған тағы 3 жас маманға қызметтік пәтер берілді. Соны айтып отырмын ғой, мына басындағы қиын жағдайда шын айтсам, мына резервтің 49 миллион көмектесіп, біз бүкіл дәрігерлерімізді қорғап алдық. Жаңа костюмдерін алып беріп, соның бәрін маскаларын алып беріп, бізде мысалы проблема басындағы қиын жағдайда маска мен дәрігерлерде проблема болған жоқ. Жақсы, Есім мырза, енді айтып өтіңізші, жедел жәрдем мәселесі туралы айтайықшы. Қанша көлік бөлінді сіздің ауданға? Енді індет өршіп кеткен жағдайда, екінші толқын басталып кеткен жағдайда жедел көмек көрсете аласыздар ма?
жедел жәрдем көмектесе аламыз. Біз осы биылдары 4 машина алдық, дополнительный скорый. Проблем болмайды. Тасымалдау жағынан проблем болмайды вообще. Сақадай сайсыздар. Сақадай саймыз. Жақсы. Енді мына індет біздің өмірімізді өзгертті ғой жалпы. Бүкіл әлем бойынша кәсіп саласына белгілі бір өзгерістер еніп жатыр. Ақсу ауданында қандай кәсіптер қысқартылып қалды? Не жағдай болып жатыр? Шағын және орта кәсіпкерлікті, кәсіпкерлердегі өзгешеліктер туралы айтып өте аласыз ба? Енді 352 бізде сауда және қызмет көрсету нысандар тіркелген. Оның 263-і дүкен, 31 қоғамдық тамақтану орынды, 56 тұрмыстық және қызмет көрсету нысандар. Бізде бұл жерде тоқтап тұрғаны қазір мына қаулыға сәйкес 7 тойханамыз, мейрамханалар үлкен тойхана. Солар ғана тоқтады, а негізгі қалған кафе, ресторандар, мысалы 30-ға дейін жуық адамдармен тамақтарын беріп жатыр, істеп жатыр. Олар тоқтатқан жоқпыз. Бірақ үлкен тойханалардың бәрін тоқтатты. Солар ғана қиналып жатыр шынымен, а қалғандар сондай бір қиыншылықты көріп жатыр. Бұл экономикаға кері әсерін беріп жатқан жоқ па? Үлкен кері әсерін беріп жатқан жоқ. Беріп жатыр? Жоқ. Енді мына 7 тойханамыз ғана тұр, қалғандары өз жұмыстарын атқарып жатыр. Енді біздікі шын айтса, ауданымыз ауыл шаруашылығымен айналысады ғой, оған кедергі жоқ. Жаңағы енді жұмысын тоқтатқан кәсіпкерлерге үкімет тарапынан көмектер, қолдаулар, субсидиялар бөліне ма, қалай сіздерде? Жоқ, олар жаңағы уже андай режимде жұмыс жасап жатыр. Жаңағы тамақтарды на вывоз жұмысын жасап жатыр. Сонымен қатар көмектерін 42500-ден алды. Алып жатыр. 42500-ді алып жатқандар көп пе ауданда? Қазір нақтысын айта алмаймын. Бірақ біраз азаматтар алды бізде. Жақсы. Жаңа жоғарда мониторинг топтар деп айтып өттіңіз, иә? Енді сіздерде мониторинг топта, мобильді топта құрылған ба? Олардың жұмыстары қалай атқарылып жатыр? Құрамында қандай мамандар бар? Қадағалана ма? Бізде қазіргі уақытта 39 рейд жүргізілді. Бүкіл округта, 17 ауылдық округте және орталықта мобильдік топтар жұмыс жасап жатыр. Барлығы мына топтардың арқасында 120 тексеріс жүргізіп, 1,5 миллион теңгеге штраф салынды. 28 әкімшілік адамдар, жаңағы 28 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сонымен қатар қазіргі уақытта 3 іс қаралды әкімшілік істер. Айыппұл салынды деп жатырсыз ғой, ол қай салаларға салынды? Енді қазір ауданда той томалақ дегендер, ас жиындар өтіп жатыр ма? Оларды қадағалап жатырсыздар ма? Иә, бір-екі той домалақты тоқтаттық, соған штрафтар салдық. Мысалы, именно той ханаға, той хананың жүргізушіге, мысалы, соларға штраф салдық. Сонымен магазиндер санитарлық норманы сақтамағандарға да штраф салдық, бетперде кимеген кездерге де штраф салдық. Сондай-сондай жұмыстар атқарылды. Жақсы. Енді айтып жатырсыз ғой жаңа, той томалақтар өткізіліп жатыр, айыппұлдар салып жатырмыз деп. Осыған осы уақытқа дейін аудан халқына қанша айыппұл салынды? 1 миллион 500 мың. Иә, иә. Жақсы. Бұл мобильді топтың нәтижесі, жұмыстың нәтижесі ме, әлде қаулыға сай жұмыс жасап жатқандықтан ба? Жоқ, осы мобильный топтың нәтижесі, 18 мобильный топ жұмысының нәтижелері. Жаңа енді мониторинг топ бар дедіңіз, мобильді топ жұмыс жасап жатыр дедіңіз. Сол кісілердің бақылауынша, енді қадағалауынша тағы қандай тәртіп бұзушылықтар орын алып жатыр? Кедергілер қай салада көбірек басым? Соны айтып өтіңізші. Жоқ, сондай бір жалпы заңға бағынбай жатқандар көп пе? Жалпы жаңа айттым ғой, 28 адам бағынбағандықтан жауапкершілікке тарттық. Негізі бұл мобильдік топтар тек жаңағы штраф салу емес, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жүр. Бәрі жерде түсіндіріп жатырмыз, бар жаққа айтып жатырмыз, жеткізіп жатырмыз. Жаңағы той, андай үлкен-үлкен шараларды өткізбендер деп сондай әрекеттер жұмыс жасап жатыр. Иә, енді халық негізі түсінуде. Түсініп жатыр. Енді негізінде бізде аудандар бар, аудандардың округі бар, шалғай ауылдар бар деген сияқты. Сол шалғай ауылдардағы жаңағы тұрғындарға түсіндіру жұмыстары қалай жүріп жатыр? Енді бізде көбінесе мына шалғай ауылдарға індет жоламайды, ол жақта, өйткені халық саны
аз тығыз орналаспаған деп жатамыз. Ол кісілерге түсіндіру жұмыстары қалай жүріп жатыр сіздерде? Айтып отырмын ғой, бізде 18 мобильдік топ 17 ауылдық округтің и орталықта өткізеді. 17 ауылдық округтерінде әрқайсында бір-бір мобильный топтың жұмыс жасап жатыр. Сонымен қатар ерекше бөлек әкімдер де түсіндіріп жатыр. Жиын өткізіп жатқан жоқпыз. Оның бәрін халық түсіндірушілікпен түсініп жатыр. Жақсы, жаңа енді жоғарыда айтып өттіңіз ғой, барлығына түсіндіру жұмыстары жақсы жүргізіліп жатыр деп. Оның ішінде мұғалімдер де бар ғой. Енді мұғалім десе, бізге бірден есімізге ғаламтор мәселесі түседі. Сіздің ауданда, ауылдарда ғаламтор мәселесі қалай өзі? Қазіргі оқушылардың білімдері жақсы ма? Ғаламтормен қамтамасыз етілген бе? Енді расында айтайық, бізде қазір Ақсу ауданы бойынша 41 мектепте интернет желісі қосылған. Жылдамдығы 10 мегабит, 8 мегабит, 4 мегабит секунды, то есть нашарлау. Сонымен қатар, қазіргі уақытта 19 жылдан бастап интернет жүйесімен кең жолақты оптикалық 100 мегабит секундына 19 жылы 7 ауыл кірді. Ол жерде, значит, интернет проблема жоқ. 20 жылы қазіргі уақытта 3 ауыл кіріп отыр. И енді міне қазіргі жұмыстар желтоқсан айына дейін, соңға дейін тағы 9 ауыл осы кең жолақты оптикалық 100 мегабит интернет желісін тарту жұмыстары жүріп жатыр. Сонда мен ойлаймын, бұл проблема толығымен жойылады. Шалғай бүкіл мектептерде жаңағы интернет жүйесі бар, бірақ ана 10 мегабит секунд, 8 мегабит кішкене жылдамдықтар аз болып отыр, қиын. Шалғай ауылдарда да солай қамтамасыз етіле ме? Иә, шалғай ауылдарда қамтамасыз етіледі толығымен. 100%. Жоспар бойынша. Енді ол 21-22 Қазақ Телекоммен жұмыс жасап жатырмыз, кіргізіп жатырмыз бүкіл ауылдарды 100% қамтамасыз етуге. Жақсы. Енді кезектен тыс жаңа штаттық режимде мектептерде кезектен тыс сыныптар сабақ оқып жатыр ғой қазір, енді бастауыш сыныптар, иә? Сіздерде қалай? Оларға сыныптардағы жаңа сақтық шаралары жөнінде айтып өтсеңіз. Бізде қазіргі уақытта 41 мектеп. Қашықтан оқытып жатқан 13 мектеп. Сыныптар бойынша бізде мектепте 28 мектеп штаттық режимде оқытылып жатыр. Бәріне түсіндірме жасап жатырмыз. Сонан кейін бар жерде жаңағы санитарлық эпидемияға қарсы күрестерін жаңағы бәрін құжаттарын, жабдықтарды қойып жатырмыз. Маскамен обязательно без маски кіргізбейміз ешқай мектепке. Сонан кейін әр мектепте жаңағы қондырғыларды қойдық, жаңағы үстің бәрін сеуіп, жаңағы дезинфекционный қондырғыларды қойдық. Сонда қашықтан оқытатын 10 шақ мектеп бар деп айттыңыз ғой жаңа. Иә. Қалғандарының барлығы мектепке барып жүр ма сонда? Қалғандары бәрі барып жүр, иә. 28 мектеп штаттық режимде. Ол қауіпті емес пе? Қауіпті емес. Енді оқушылар саны көбейеді ғой дегенім ғой. 2199 бала саны оқып жатыр. И жаңағы кезекші сыныпта 1587 бала оқып жатыр. Бірақ сол санитарлық нормаларды сақтап, соның бәрін өткізіп жатырмыз. Мектеп, жаңағы мектептің іші залалсыздандыру жұмыстары қанша уақытта бір жүргізіп отырсыздар енді мектепте? Екі уақытта, таңертең кешкісін. Әр баланың жаңа бетперде киюі қаншалықты қамтамасыз етілген, әлде әркім өзі сатып алып өзі киіп келе ме дегендей? Енді баға өзіңіз айттыңыз ғой, тұрақтандырылды. Енді бір маска қымбат емес, қазір бәр жерде бар, қолдан да тігу болады. Сондықтан толығымен балалар маскасыз мектепке кіргізілмейді. Толығымен маскамен ғана оқуларын оқып жатыр. Жақсы. Қазір енді демеушілердің тарапынан қолдаулар көрсетіліп жатыр ғой. Бетпердені тігіп, тегін таратып жатқандар бар. Ол үлестіріле ме балаларға, оқушыларға? Әлде олар кімдерге беріліп жатыр? Міне, біз жыл басынан бүкіл жаңағы масканың қиыншылық кезінде, масканың нағыз қиыншылық кезінде, біз бүкіл округқа, мына жаңа 49 миллионды резервтен алып, бүкіл округқа біз материал таратып, мына тігіншілер өздері тігіп, бәріне таратып бергенбіз жыл басынан. Сонан кейін қанша маска бар, бәріне тараттық. Ол спонсорский көмекте болды, маскалар таратты. Қазіргі уақытта маскамен проблема жоқ бетперденің. Вообще проблема жоқ.
60 теңге енді әрбір адам ала алатын сияқты, ондай проблема жоқ. Сіз мамандарының несі бойынша, жаңағы қаулысы бойынша залалсыздандыру жұмыстары, жаңағы қолыңды 20 минут сайын жуу деген сияқты, масканы 2 сағатта ғана тағу керек, 2 сағатта бір ауыстыру керек деген қағидалар бар ғой енді. Сол қаншалықты іске асып жатыр, жүзеге асып жатыр ма? Иә, біздің мысалы неге мектептерде бәр жеріне біз ана дезрастордың бәрін қойдық құралғыларды. Сол жақтан любой бала келіп қолын сүрту керек обязательно. Қолын сүртеді. Сонан кейін биылдан жұмыспен қамту жол картасы бойынша мысалы біз бүкіл мектептерге туалеттерін, суларын, бүкіл мектеп қазір ішкі туалеттері, ішкі жаңағы қол жуғыштары бәрі бар, жасалды. Қазір сондықтан проблема жоқ, ол жағынан сақталып отыр. Жақсы, жаңа жоғарыда айтып өттіңіз ғой, бетперде бағасы тұрақталды, 60 теңге қол жетімді деп жатырсыз. Ал енді мына антисептиктер ше, қолымызға себетін антисептиктермен қамтамасыз етіле ме? Иә, бәрі мектептер қамтамасыз етіліп отыр. Мектептерде қалдырлар жаңағы... Тегін таратылып жатыр ғой, иә? Мектептерге, иә, бәріне қағылып қойылды ол. Онда мектепте нелер сес өткізбеуші еді, бәрі қабылданды. Ол тек жаңағы қолды сүртетін нелер емес, кіретінге дейін біз неге дейін қойдық жаңағы заласыздандыру жаңа құралдарын құрылғыларын аха иә құрылғыларын мектепке кіргенде солар арқылы кіріп өтеді. Енді айтып өтіңізші Есім мырза, мына балабақшалар жағын айтыңызшы, балабақшалар жұмыс жасап жатыр ма? Сіздің ауданда қанша балабақша бар, балалар барып келіп жатыр ма балабақшаға? Енді қазір екінші толқын көбінесе балаларға қауіптірек деп жатырмыз. Иә, бізде қазіргі уақытта 8 балабақша жұмысын атқарып жатыр. Дежурный группалар 15 балаға дейін солар бүкіл жұмыстарын атқарып жатыр. Иә. Мини-центрлер бар, 29 мини-центр. Олар қазіргі уақытта каникул кезінде тоқтатылып тұр. Ал демалыстан кейін қайта шыға ма сонда? Иә, қайтадан 15 балаға дейін шығады. Дежурный. Бір топта 15 баладай ма сонда сіздерде қазір? Иә, иә. Жақсы, түсінікті. Енді азық түлікке ауысайықшы, карантинге байланысты енді біраз азық түліктің бағасы шарықтап тұр дәл қазір, қымбаттап кетті. Сіздер осы бағаны реттеп жатырсыздар ма, жұмыс қалай жүргізіліп жатыр? Тұрғындардан ешқандай шағым түсіп жатқан жоқ па? Жоқ, ешқандай шағым түсіп жатқан жоқ. Ауданда әлеуметтік маңызы бар азық түлік тауарларының бағасы ұстап отырмыз, енді основной жаңағы продуктыларымыз бойынша. Сонан кейін ауданда бір социальный магазин істеп жатыр. 16 бөлімше бар бөлімде. Сонымен қатар әр сенбі күні біз ярмарка өткіземіз. Ол жерде тек біздің өндірушілер емес, бүкіл ауданнан өндірушілер келіп қатысады. Баға тұрақты ма? Аха, баға енді 10 солардың бағалары күріш тұрақты. Енді қант зауыты жайлы әңгіме құрайықшы. Қант зауыты қалай жұмыс жасап жатыр енді қазіргі таңда? Науқан ғой енді қазір. Жұмыс қызметкерлер қалай жұмыс жасап жатыр ішіндегі? Сақтық шаралары шектелген бе? Сақтық шаралары толығымен шектелген. Завод толығымен жұмыс жасап жатыр. 500-ге жуық адам жұмысқа орналасқан. Қазіргі уақытта науқан әлі де жүріп жатыр. Үш ауданнан тәтті түбір ақылшасы жиналып жатыр. Соның қазіргі завод қант шығару процесі толығымен жүріп жатыр. Сонан кейін прессованный қазіргі уақытта жаңа технология оны көрдіңіздер. Прессованный жаңа технология жонды прессовать етіп шығарып жатыр. Оның бәрі жұмыстар атқарылуда. Ол жақтағы сақтық шаралары жайлы айтып өтіңізші, қалай қадағалап жатырсыздар сақтық шараларын? Сақтық шаралар толығымен қамтамасыз етілген. Әр зауыттың өз производствосында бәрі ана дезинфекциялау тоже зауытқа кіргеннің өзі ана жаңағы құрылғылар жаңағы дезинфекция жасайтын құрылғылар бәрі тұр. Маскамен жүр бәрі маскамен. Оны сіз тексеріп тұрамыз, өйткені производство 500 адамға жуық жұмыс жасайды, оны күнделікті тексереміз, қадағалаймыз. Есім мырза, әңгімеңізге рахмет, жұмысыңызға береке тілейміз. Қымбатты көрермен, бүгінгі онлайн сұхбатта Ақсу ауданының әкімі Есім Сейілханұлы Базархановпен әңгімелескен болатынбыз. Бағдарламамыз осымен тәмәм, лайым, індетсіз, бейбіт күнде сұхбаттасуға жазсын. Аман, сау болыңыздар.